Коммуналдық сала қызметкерлерінің жалақысы 300 мың теңгеге жетеді. Министр Әлбек Қуантаров коммуналдық кәсіпорындар қызметінің тиімділігін арттыру үшін табиғи монополиялар туралы заңның 22-ші бабына өзгерістер енгенін айтты. Өзгеріске коммуналдық сала қызметкерлерінің, яғни сантехник, электрик, дәнекерлеушілердің жалақысын 50%-дан 100%-ға дейін көтеру жатады. Орташа жалақы сала мен өңірге байланысты 135 мың теңгеден 200-300 мың теңгеге дейін өседі. Бұл тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласындағы 200 мыңға жуық жұмысшыға әсер етеді, министр.